Bakın. Söz. Сәлеметсіздер ме, құрметті педагогтар? Педагогтарды аттестаттаудан өткізу қағидалары мен шарттарын бекіту туралы Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің 2016 жылғы 27 қаңтардағы номер 83 бұйрығына сәйкес енгізу туралы 2025 жылы 25 қаңтардағы номер 32 бұйрығына сәйкес педагог зерттеуші біліктілік санатына өтетін растайтын педагогтар авторлық бағдарламасын 3 ауданға тарату қажет. Осы бойынша Алматы қаласы Жетісу ауданы номер 148 мектеп-гимназияның тарих пәнінің мұғалімдері өз авторлық бағдарламаларын таныстырмақ. Бірінші таныстыру тарих пәнінің мұғалімі Аманқолова Баян Әбдікәрім қызына беріледі. Қайырлы күн, әріптестер. Менің сіздерге ұсынып отырған авторлық бағдарламам мұғалімге арналған әдістемелік құрал. Дүниежүзі тарихының 8-ші сынып оқулығының негізінде жазылған, мектеп баспасынан 2018 жылы шығарылып, 2024 жылы қайта өңделген басылым. Бұл әдістемелік құралда өздеріңізге көрініп тұрғандай дүниежүзі тарихы қазақ тілінде және синхронды орыс тілінде жазылған әдістемелік құралдың авторымын. Сіздерге ұсынылып отырған әдістемелік құралда, нұсқаулықта жалпы білім беру деңгейінің жаңартылған оқу бағдарламасы мен міндетті білім беру стандартына сәйкес 8-ші сыныпқа арналған дүниежүзі оқулығына негізделіп жазылған. Әдістемелік нұсқауда жаңа форматтағы күнделікті, яғни қысқа мерзімді жоспар, сабақ жоспарының үлгілері ұсынылады. Қысқа мерзімді сабақты жоспарлауда ең маңыздылардың бірі оқушылар жасауға тиісті нәрсе ғана емес, олардың өз бетінше жұмыс жасау мүмкіндігіне көмек көрсету екені баршамызға мәлім. Бұл нұсқаулықта сабақ барысында қолданылатын әртүрлі әдіс тәсілдер ұсынылған. Бірнешеуін атап өтетін болсақ, миға шабу, мағынаны ашу, жылдам сұрақтар, шындық детекторы, свод талдауы, ПТМС формуласы, PEST талдау әдістері оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын арттырып, алған білімдерін тәжірибеде қолдануына мүмкіндік береді. Мұғалім сабақта жеке, жұппен және топта оқытудың интербелсенді әдіс тәсілдерін пайдаланып, сыныптағы жағдай мен қарым-қатынасты реттеп, оқушыларға қолдау көрсетіп отырады. Сабақ жоспарлауда интербелсенді әдіс тәсілдерді тиімді қолдану мұғалім шығармашылығының көрінісі. Интербелсенді оқыту үдерісі ең алдымен қатысушылардың, яғни мұғалім мен оқушының арасындағы қарым-қатынасқа негізделген. Бұл жердегі сабақтағы атмосфера өте маңызды екені мәлім. Білім алушылардың терең және жүйелі ойлануы, ақпаратты өздігінен іздеп, оны талдауы, өзіне қажеттісін саралауы, өздігімен жаңа түсінікпен білімді құрастыруы, пікірталасқа қатысып өз ойы мен пікірлерін дәлелдеуі, шешім қабылдау және қиын мәселелерді шешуі, өзгелердің пікірін тыңдай білуі және тиімді қарым-қатынас құруы бүгінгі өмір бойы үйрену идеясының басты мақсаты. Әр сабақты тиімді жоспарлау оқушы мен мұғалімнің қажеттіліктері мен анықталған оқу мақсаттарын біріктірудің табысты жолы. Жалпы бұл әдістемелік құрал әріптестерге көмек ретінде ұсынылады. Әрине, әр мұғалімнің шығармашылығы осындай көмекші құралдардың негізінде шабытталып, әрі қарай жемісті жоспарлар жасалынады деген көмек. Тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы уақытта 7-ші және 9-ші сыныптың дүниежүзі тарихы бойынша 2018 жылы жасалынған әдістемелік нұсқаулыққа қайта өңдеу жүргізіліп жатыр. Сараптамадан ескертулері жөнделіп жазылуда. Тыңдағандарыңызға рахмет. Құрметті әріптестер, келесі
тарих пәнінің мұғалімі, педагог шебер Жұматаева Жазира Омарғазиевна, номер 148 мектептің тарих пәнінің мұғалімі. Менің ұсынып отырған тақырыбым, яғни әлем елдеріндегі танымал саясаткер реформаторлар туралы. Негізгі авторлық бағдарламам осы тақырыпта жазылып және жіберілді. Бүгінгі күнде бұл бағдарлама 11-ші сынып оқушыларына арналған және әлемдік тарихтағы саясаткер реформаторлардың рөлін зерттеуге бағытталған. Курста оқушылар тарихи және қазіргі заманғы реформаторлардың тәжірибесін талдау арқылы көшбасшылық қасиеттерін дамытады, саяси білімін тереңдетеді, және бұл тақырыбымыз ОБТ-ға дайындықты ары қарата жақсартады. Курстың мақсаты мен міндеттері әлемдік және Қазақстандағы реформаторлардың қызметін зерттеу, олардың қоғамға әсерін түсіну. Міндеттері тарихтағы реформаторлардың рөлін, әлеуметтік әділеттілік пен демократиялық құндылықтарды талдау, көшбасшылық қасиеттерді дамытуға арналған. Нәтижесінде жалпы бағдарламаның нәтижесі неге негізделеді дейтін болсақ, оқушылар реформаторлардың қоғамға әсерін түсініп, тарихи тұлғаларды есте сақтауға және саяси білімін нығайтуға мүмкіндік алады. Бағдарламаның жалпы өзектілігі жаһандану дәуірі қазіргі әлемде тұрақты даму мен демократиялық процестерді жетілдіру үшін реформаторлардың рөлі ерекше маңызды. Оны біз әр қашанда осы пәндерді оқып жатқан кезде біз білетін боламыз. Тарихи сабақтар, жаңа сын-қатерлерге бейімделу, бұл жаңағы жаһандану дәуірдің негізгі тіректері болып келеді. Экономикалық және әлеуметтік жаңғырту реформаторлар нарықтық экономиканы, білім беру мен денсаулық сақтау салаларын жетілдіруге ықпал етеді. Әлеуметтік әділеттілік, инновациялық технологиялар осы экономикалық және әлеуметтік реформалардың негіз болып келеді. Бағдарламаның ғылыми әдістемелік негізіне тоқталатын болсақ, бағдарлама жалпы тарихи деректерге негізделеді. Бағдарламаға нақты тарихи деректер мен зерттеулерге сүйенеді. Бұл бағдарламаның үлкен ерекшелігі осында. Және бұл жерде біз реформаторларға салыстырмалы талдаулар жасаймыз. Әлемдік реформаторлық тәжірибені жан-жақты қарастырылады. Шығармашылық әдістерге тоқталатын болсақ, практикалық тапсырмалар мен рөлдік ойындар арқылы оқушылардың аналитикалық қабілеттері дамытылады. Яғни бұл жердегі шығармашылық тапсырмалар өте үлкен рөл атқарады жалпы оқушының дамытуда. Тарихи реформаторлар саясаткерлердің рөліне тоқталатын болсақ, біз оларды бірнеше кезеңге бөліп қарастырамыз. Яғни 4 кезеңге бөліп қарастыратын болсақ, әскери және саяси реформалар, одан кейінгі экономикалық реформалар, революциялық өзгерістер, әлеуметтік теңдік. Әскери және саяси реформалар бұл жерде әскери және саяси реформаларға қарастырған кездегі негізгі әскери және саяси реформаларға байланысты негізгі тұлғаларға көбірек тоқталатын боламыз. Осы реформалар туралы көбірек балалардың тереңірек білуіне оқулықта жоқ жаңағы құжаттармен танысуға көбірек мүмкіндік береді бұл жерде. Ататүрік, мысалы, де Голльдің қоғамдық жаңартудағы үлесі туралы қарастырсақ болады. Келесі революциялық өзгерістерде Гандиді, Рузвельтті қарастырсақ болады. Келесі экономикалық реформаларда жаңағы экономикалық жетістіктерге жеткен тұлғаларды қарастырамыз. Әлеуметтік теңдік кезеңінде біз қоғамдық әділеттілік үшін күрескен реформаторларды қарастыратын боламыз. Жалпы алып қарастыратын болсақ, жаһандық және аймақтық реформалар туралы осы жаңағы реформаторлардың реформаларынан біз көп нәрсені оқушыларға, жалпы бұл бағдарлама жоғарғы сынып оқушыларына алған, 11-ші сынып оқушыларына және ОБТ балдарын жоғарылатуға өте үлкен көмек тиеді деп ойлаймын. Келесі біздің мұғалім, тарих пәні мұғалімі Рүстемова Мадина Төлбасықызына береміз.
Саламатсыздар ма, құрметті тарихшылар? Есімім Рүстемова Мадина Төлбасевна, номері 148-ші мектеп гимназияның тарих пәні мұғалімі. Менің авторлық жұмысымның тақырыбы тарихи тұлғалар ерлігі және қазақ тарихының ұлттық идеясының минимализмі. Жұмысымның мақсаты оқушылардың тарихи санасын қалыптастыру, ұлттық идея мен отансүйгіштікке тәрбиелеу арқылы олардың жеке тұлғалық дамуына ықпал ету. Бағдарламада қазақ халқының тарихында өшпес із қалдырған ерлікке толы өмір сүрген тарихи тұлғалардың қызметі мен тұрмысы қарастырылады. Сонымен қатар ұлттық идея ұғымының мазмұны тереңірек үңіліп, оның қазіргі заманғы қазақстандық қоғам үшін маңыздылығы мен ықпалын ашу көзделеді. Ұлттық идеяның минимализмі түсінігі аясында бағдарламада күрделі тарихи тұжырымдарды ықшам, түсінікті әрі мазмұнды түрде беру қалыптастырылады. Бұл тәсіл оқушылардың тарихи материалды жеңіл қабылдауына және өзіндік ой түюіне мүмкіндік береді. Бағдарламаның міндеті қазақ тарихындағы оқып үйрену, ұлттық идея ұғымын тарихи және қазіргі контекстте талдау, оқушылардың тарихи мәдени танымын арттыру, патриоттық және азаматтық ұстаным қалыптастыру. Негізгі мақсатқа тоқталатын болсақ, бұл авторлық бағдарламада ұлттық идеяның дүниеге келуі, оның тарихи маңызы туралы оқыту арқылы оқушылардың белсенді азаматтық позициясын қалыптастыру. Міндеті, яғни бұл 10-шы сынып және 11-ші сынып оқушыларына арналған 34 сағаттық жүктеме. Әлемдік Тәуке хан билік еткен кезең қазақ мемлекетінің алтын ғасыры. Мемлекетті нығайтты. 300-дің ықпалды билері хан жанындағы кеңеске енді. Олар ұлы жүзден Төле, орта жүзден Қазыбек, кіші жүзден Әйтеке. Ішкі саясаты Тәуке хан Кешіріңіздер, кешірім өтінем. Міндеттері: әлемдік тарихи үдерістің құрамдас бөлігі ретінде Қазақстанда адамзат қоғамының дамуына үлес қосқан тұлғалар туралы білім қалыптастыру, оқушылардың отаны мен халық алдындағы жауапкершілігін сезінетін азаматтық позициясын қалыптастыру, дүниежүзі тарихымен, яғни еліміз тарихы мен дүниежүзі тарихының бір бөлшегі ретінде қарастыру, географиямен байланыстыру. Ал енді күтілетін нәтижеге келетін болсақ, тарихи тұлғалар туралы білім қалыптасады, ұлттық идеяны түсініп қазіргі қоғамдағы рөлін талдай алады, патриоттық сезім мен азаматтық ұстаным нығаяды, сыни ойлау, зерттеу, пікір айту дағдылары дамиды, өздігінен іздену мен жобалық жұмысын жасау қабілеттері артады. Назарларыңызға рахмет. Енді келесі сөзді тарих пәні мұғалімі Сыпатаева Дариға Нұрболатқызына береміз. Қайырлы күн, әріптестер. Менің авторлық бағдарламаның тақырыбы ұлы географиялық ашылулар және олардың әсері. 7 сыныпқа арналған, аптасына 1 сағат, 34 сағатқа арналған. Бұл бағдарлама Қазақстан Республикасының білім ғылым министрлігінің мемлекеттік жалпыға міндетті білім стандартына сәйкес жаңартылған бағдарлама негізінде жазылған. Жұмысымның мақсаты оқушыларға 17-ші ғасырдағы ұлы географиялық ашылулардың себептерін барысы, негізгі тұлғаларға әлемдік даму процесіне тигізген әсері, ғылыми негізде жүйелі білім беру, тарихи ойлау, деректермен жұмыс жасау қабілетін ояту. Бұл жұмыс барысында сараланған оқыту, деңгейлік тапсырма, тарихи деректер мен карталар негізінде зерттеу әдістері, сыни ойлау дағдыларын дамыту, оқу үрдісінен тарихи дерек көздерге сүйену, саяхатшылардың күнделікті және ғылыми еңбектеріне сүйену оқыту іске асырылады. Міндеті ұлы географиялық ашылулардың себептерін, барысын, салдарын түсіндіру және саяхатшылардың қызметіне тарихи баға беру. Географиялық ашылулар нәтижесінде құрылған отарлық жүйе, әлемдік экономикалық өзгерістер талдау, картамен жұмыс жүргізу дағдыларын жетілдіру, оқушыларға тарихи оқиғаларды сын тұрғысынан бағалай білу, өз көзқарасын дәлелдей білу қабілеттерін ояту. Енді бұл бағдарламаның мектепте пайдалануға тигізер әсері, пайдасы: оқушылардың тарихи білім деңгейін арттыру, жаһандық әлемдік үрдістер мен қазіргі заманның тарихи негіздерін түсінуге көмектеседі. Дерекпен жұмыс істеу дағдыларын қалыптастырады. Пәнаралық байланысы география пәнімен мәдениет тарихымен байланыстырады. Оқушылардың зерттеушілік қабілеттерін сыни ойлау
машықтарын дамыту, өз отанын және әлемдік тарихи үдерістердің бір бөлігі ретінде саналы түрде қабылдауға көмектеседі. Енді бұл бағдарламаның ғылымилығы, бағдарламада ұлы географиялық ашулар бойынша қазіргі заманның тарих ғылымының нақты ғылыми негізделген деректері пайдаланылады. Оқиғалар хронологиясы саяхатшылардың жазбалары мен академиялық зерттеулер негізінде беріледі. Тарихи деректерді талдау арқылы оқушылар шынайы фактілерге сүйене отырып қорытынды жасауға үйренеді. Ғылыми көзқарасты қалыптастыру үшін тарихи карталар, саяхатшылардың бағыттары, ашылған жерлері, картасы, халықаралық сауда жолдарының өзгеру сияқты нақты материалдар қолданылады. Енді бұл ашулар әлемдік тарихи дамудың бағытын түбегейлі өзгертуге ең маңызды оқиғалардың бірі болып саналады. Оқушылар енді осы ұлы географиялық ашулар арқылы, осы тақырып арқылы балалар шығармашылыққа және ғылыми жобаларды қорғауға негізделеді. Назарларыңызға рахмет. Құрметті әріптестер, міне сіздер бүгін номер 148 мектеп гимназияның тарих пәні мұғалімдердің авторлық бағдарламалары мен әдістемелік құралдарының шығарылымын көрдіңіздер. Сіздерге қатысып, ой бөліскендеріңізге рахмет, көп рахмет айтамыз. Сау болыңыздар.